Шымкент қалалық онкология орталығы ашық есік күнін өткізді. Мақсат – қала тұрғындарының денсаулығын тексеріп, қатерлі ісіктің алдын алу. Адамдар бұл дертке аса мән бермегенмен, уақытылы анықталмаған жағдайда дерт өте қауіпті дейді сала мамандары. Толығырақ тілші материалында. Онкологиялық аурумен 2020 жылдың 8 айында 742 науқас есепке алынған. Оның ішінде сүт безі рагымен 95 науқас тіркелген. Асқазан рагымен 70 науқас тіркелген. Жатыр мойны рагымен 58 науқас тіркелген. Өкпе рагыменен 52 науқас есепке алынған. Тері рагымен 41 науқас тіркелген. Тоқ ішек рагымен 37 науқас тіркелген. Сол жол картаның аясында жаңағы на кешен жоспарының есінде жол картасы құрылды. Жол картасының аясында біздің мысалы ол Шымкент қаласының әкімдігінің өзінің тікелей бақылауында 21-ден астам индикаторлық көрсеткіш бар. Сол индикаторлық көрсеткіштің 11 индикатор көрсеткіші осы онкологиядан. Бұл не дегенсі, осы күнге дейін енді онкологиялық науқастардың енді тікелей білесіздер мысалы сахарный диабет, гипертония деген аурулар бар. Іс-шараның басты мақсаты қала тұрғындарын қатерлі ісіктен алдын алып емделушілерге кеңес беру. Сондай-ақ дәрігерлер келген науқастардың сырқатын ертерек анықтап, кемінде 5 жыл артық өмір сүруін арттыру дейді онколог дәрігерлер. Қауіпті дертті бір сатысында анықтау жоспар бойынша 16% болған. Онкологиялық аурулардың мысалы ең болмаса біз қазір жеңейік деген сырт көріністерін жеңейік деп жатырмыз ғой қазір. Сондықтан мысалы сырт көріністің өзі 50%-дан 60%-ға дейін құрайды да жалпылама. Ал енді мынау асқазан, өңеш дегендер бар мысалы, бауыр, мынау ұйқы безі дегендер бар. Оларды анықтау өте қиын болады. Өйткені олар мысалы иненің көзінде шыққан кезінде олар белгі бермейді ешқайсысы мысалы. Сондықтан онкологияның өсуі үшін дейді 5 жылдан 25 жыл уақыт керек дейді. 5 жылдан 25 жыл уақыт керек дейді. Дәрігерлер адам өз денсаулығына өзі жауапты екенін айтады. Сондықтан ауру белгілері анықталған жағдайда бірден маманнан кеңес алу қажеттігін айтады. Өркен Мырзабек, Мұрат Айдинаев, Гүлмар Жамолдадос, жаңалықтар.